Бәріңе сәлем, менің атым Дулат. Сағыспезді мен қаңтардан бастап дайындалып жатырмын. Тыңдау пәнім информатика. Мен ең бірінші пробналарда 40-ектерде 58 сондай балл алып жүргем. Яғни 70-ден көтере алмадым. Қаңтардан бастап қатыса бастадым сағыспезге. Сол кезде тақырыптарым маған оңай келе бастады. Сосын ең бірінші қаңтарский ОБТ-да мен 23 тапсырдым. Ол күні мен 101 балл алдым. Мен ОБТ-ға кірген кезде ең бірінші жаңағы неден бастадым? Оқу сауаттылығы деген оңай пәндерден бастадым. Яғни көбінесе жаңағы математика сауаттылық пен Қазақстан тарихында маған слив сұрақтары келді. Слив сұрақтар арқылы олар оңай болды. Және одан кейін математика, информатикаларды тапсырдым. Мен ең басында оларды бәрін 1.5 сағатта тапсырсам, одан кейін 2 сағат бойы қайта-қайта тексеріп отырдым. Солай 3.5 сағатта тапсырып тастадым. Жанында отырған адамдарға қарағанда оларға слив сұрақтар келген, бірақ олар жауабын білмеді. Көмектескім келді, бірақ деген көмектесе алмайтынымды білдім. Мен ойымша шпор дегендерді қолдануға болмайды, себебі қаңтар ОБТ-сы деген ол таза өз біліміңді тексеретін ОБТ. Қаңтар ОБТ-сын тапсырып біткеннен кейін менде бір расслабление болды. Яғни кейін бір апта бойы сабақты қатты оқым келмеді, бірақ енді сабақ оқу керектігін түсінді, қайтадан қолға алдым. Ал енді тапсыратын адамдарға беретін кеңесім, ол ертеден бастап дайындалу және тұрақты дайындалу, бірақ деген өздеріңе былай күні бойы көп уақыт бөлмеу. Яғни күніне 2-3 сағаттан дайындалып тұрсаңдар, ол тұрақты болады және өздеріңнің мотивацияларың кетпейді. Маған Сағидың көмегі ол деген, ең басында мен дайындалған кезде көп тақырыптарды дұрыс түсінбеген, яғни практика жетіспеген болатын. Сағиға келгелі апайлар оңай жолын көрсетті, яғни есептерді шығарудың, кейбір білмеген тақырыптар жаттаудың оңай жолын көрсетті және практика қосылды. Солай көп тақырыптарды оқып алдым. Оқу сауаттылығынан бастасақ, оқу сауаттылығынан көбінесе кітап оқып және сұрақтарды талдау керек деп ойлаймын. Математика сауаттылықтан аса қиын емес, яғни есептің шығару жолдарын түсініп, практика керек оғанда, бірақ көп практика болса есептерді дұрыс түсінесің. Қазақстан тарихынан тақырыптарды пай этапына ең басынан өту керек, яғни әр өткен сайын конспект жазып, сұрақ жауап жасап, көз тест тапсырсаңдар, ол оңай болады. Математикадан көбінесе практика керек, яғни есептерді біз құр формула жаттап шығарамаймыз. Практика ең көп көмектесетін зат. Информатика бұл жылы бірінші жыл болғандықтан көбінесе қиынға түседі, бірақ тоже басынан бастап тақырыптарды қарап өткен дұрыс. Мен сендер пожеланием ол деген ОБТ-дан қорықпау керек деп ойлаймын, себебі ОБТ кәдімгі тест тапсыру ол өмірдің әлі соңы емес, сондықтан ОБТ-ны өткізіп жібере салу керек деп ойлаймын. Яғни көңілге қатты алмау керек, аз алып қалсаң әрі бәрі алда, сондықтан ОБТ-дан қорықпау керек. Алда ОБТ тапсыратын адамдарға сәттілік тілеймін, ОБТ-дан көп балл жинаңдар және ОБТ-дан қорықпаңдар, ол әлі өмірдің соңы емес.